Алматы қаласы Түрксіб ауданында бүгінгі түнгі сағат 12-ден 27-ші қаңтар түнгі 12-ге дейінгі уақыттар алғында терроризмге қарсы операция режимі енгізілді. Бұл туралы қалалық терроризмге қарсы күреш жөніндегі жедел штаб қабырлады. Бүгінде жаппай тәртіпсіздікке қатысы барларды анықтау бойынша жедел іздестіру іс-шаралары жалғасып жатыр. Мамандар тұрғындарға тәртіп сақшыларының жұмысына түсіністікпен қарауды, олардың заңды талаптарын қатаң сақтауды сұрайды. Бұған дейін жедел шара барысында қаладағы мемлекеттік мекемелер мен коммерциялық нысандарға қарақшылық шабуыл жасаған ұйымдасқан қылмыстық топтың бес көшбасшысы мен мүшелері ұсталды. Күдіктілерден қару-жарақ, ұнтақ зат және ерекше таблеткалар тәркіленді. Айта кетейік, жалпы Алматы қаласында бүгіннен бастап террорлық қауіптің қызыл деңгейі күшін жойды, дегенмен қалада қауіптіліктің қызғылт сары деңгейі белгіленді.